Алматыдан шығып Африкаға бардық, Америкада адастық, Кореяны көрдік, әрине Нұрлан Қоянбаевтың қазақша бизнес-комедиялық фильмі арқылы. Ал енді алдағы уақытта қай елге сапар шегеміз, бұл сауалдың жауабында білетін сәтке келіп жеттік, біз байланыстамыз. Нұрлан аға, ассалаумағалейкум, қымбатты көрермендер, тікелей байланыста дәл қазір Түркия мемлекеті «Бизнес по-казахски в Турции» киносының түсірілім барысында продюсер Нұрлан Қоянбаев және актерлар Қайрат Әділгерей, Рамазан Амантай, Жахан Отарғалиев, Рамазан Мырза, Қажет Смағұл. Тамаша, баршаңызды көріп қуанып отырмыз. Нұрлан аға, бұйыртса жалғасы болмақ. Енді бұл жерде жайғасыңыздар. Неліктен Түркия? Түркия бізге Қадыр Доғылы Мырза қосылды. Мәрәба. Нұрлан аға, бірінші сұрақ, неліктен Түркия? Түркия тамаша, біз «Бизнес по-казахски» киносын бастап кеттік. Барлықтарыңызға рахмет, барлығы уайымдап, көрермендер хабарласып жатыр. Көп рахмет. Рахмет. Аға, неліктен Түркияны таңдадыңыздар келесі бөлім үшін? Өйткені Түркия бірінші боп карантиннен босады десеңді. Жоқ, жалпы енді Түркия мемлекеті бізге бауыр, жақын мемлекет, сондықтан да біз ойлағымыз Европа немесе Түркия деп. Осылай Түркия деп шешіп, сценарий жазуға келдік. 3 ай, 4 ай болды. Қазір осындамыз. Барлық актерлар дайындалып жатырмыз. Бізде жақсы жаңалық бар. Айта беруге болатын жар, біз «Бизнес по-казахски» киносында 5-ші бөлімде осы Түркияның танымал актері, продюсері Қадыр Доғылы Мырза киномызға түсетін болды. Қуанышты жаңалық. Тамаша. Сәттілік. Нұрлан аға, енді бұл фильмнің түсірілімінің алдында енді қалай айтсақ болады? Пиар болды ма әлде, білмеймін, енді Жахан Мырза мен Қайрат Мырзаның арасындағы текетірес. Фильмге кім түседі деген? Көрермендердің таңдауы бойынша Жахан Мырза жеңіске жетті, бірақ дегенмен соңында Қайрат Мырзаны да алдыңыздар. Неліктен бұндай шешім болды? Бұл алдын ала жоспарланған шешім бе, әлде қалай болды? Жоқ, бұл алдын ала жоспарланған хайп болған жоқ. Бұл біз алдын ала Жахан аламыз ба деп сұрақ қойдық. Одан кейін Қайрат Әділгерей түркше сөйлейді ғой дегеннен кейін Қайрат та бұл бәсекелестікке түсті. Ол сұраққа Қайрат пен Жахан жауап берсін. Сәлем баршаларыңызға, ассаламу алейкум, қалайсыздар? Байқаған шығарсыз, Түркияға келіп, роза футбол киіп алған. Енді жауап менен болсын, біз неге Жақанды да Қайратты да алдық. Жақан мен Қайрат осы бір рөлге бәсекелестікке түсті. Қалауымен дауыс беру бойынша Жақан 65% жинады, Қайрат Әлгересе қанша жинады? 35. Сондықтан да кинода Жақан басты рөлге шақырдық, Қайрат кеше ғана ұшып келді. Сондықтан да Қайраттың енді рөл өте ерекше, барлықтарымызды енді кинотеатрдан көресіздер. Расымен де біз Қайрат Мырза үшін уайымдадық, себебі сіздер әлеуметтік желіде көрдік, Түркияда жүрсіздер, бірақ Қайрат Мырза енді ғана ұшып келдік. Алмады деп те ойлады халық. Мен өзімді қатты уайымдап кеттім. Түсінікті. Енді біз алдық, бәрін аламыз. Нұрлан Мырза, бұл фильм, бұл бөлім, өзге бөлімдерден өзгеше болады дедіңіз. Яғни Еркош жоғалмай ма бұл жолы? Еркош, енді біз айта алмаймыз, ол Еркошқа байланысты, өйткені шынымен де біз сценарийді Африкада да, Кореяда да Еркошын жоғалы жазылмаған, өз жоғалып кете беретін жігіт өзі. Бірақ енді Рамазан мына жақта отыр, жоғаласың ба? Жоғалмаймын, ерендім жоғалмай. Бәрі жақсы болады, уайымдамаңыздар. Сонда көрермендерді жаңа қырынан өзгеше форматтағы сценарий күтіп тұр ғой. Әрине. Енді
түсірілім әлі қанша күн болады? Елге қашан ораласыздар? Түсірілім қыркүйектің аяғына дейін болады. Елге қазан айында келеміз. Түсінікті, рахмет. Енді рұқсат болса, телефонды Жахан Мырзаға ұсынсаңыз, себебі Жахан Мырзаға біздің әлеуметтік желіде сұрақтар өте көп. Ассалаумағалейкум тағы да. Уалейкум ассалам. Бізде көрермендерден бір сұрақ келіп тұр. Енді сіз енді бойдақ ретінде, сүр бойдақ ретінде түріктің қызын алып келмейсіз бе деген бір сұрақ бар біздің көрермендерден. Жалпы негізі мен түріктің қызын алып бармаймын, өйткені мен тек қана қазақтың қызларын жақсы сүйемін. Қазақтың қызларын жақсы көремін, сосын өзге ұлттың қыздарына оны көз салмаппын да, салмайын да. Бұйырса, қазақтың қара домалақ қызы мені күт, бұйырса келем. Тамаша, рахмет көп-көп. Нұрлан аға... Сен не болып отырсыз? Нұрлан аға. Нұрлан аға, әлеуметтік желіде, Инстаграм желісінде сіз дәстүр бойынша түнгі емес таңғы студия іске қосыпсыздар, жасап жүрсіздер. Бүкіл түрлім бойыны тамашалаймыз ба, әлде қалай? Иә, құрметті көрермендер, түнгі студия бағдарламасы әзірге жұмыс істеп жатқан жоқ, өйткені... Өйткені... Қазір ертеңнен бастап біз таңғы студия бағдарламасын ашамыз. Ағарайын, жалғастырам. Сосын қайдан жабылады бізді. Бүгін енді әзіл ретінде аштық, бірақ енді жақсы ой екен, сондықтан да біз жалғастыратын шығармыз. Бізге тікелей конкурент боласыздар ғой, таңғы студия болды. Жоқ, сіздерге жету қайда. Рахмет, рахмет, Нұрлан аға, енді сізге... Сіздердіңдей жүргізуші жоқ қой бізде. Ой, рахмет, Нұрлан. Енді сіздерге тек қана сәттілік тілейміз. Бұйыртса, мына індеттен арылсақ, аман есен, желтоқсанда кинотеатрлар ашылса, бәлкім желтоқсанда көрерміз, е? Жоспар қалай сізде? Амин, амин, соны біз барлығымыз соны күтіп отырмыз. Осы індеттен айырылып, барлығы қайтадан дұрыс жұмыс істеп, кинотеатрларымыз жұмыстарын бастаса, біздің киномыз 24-ші 90-дан бастап барлық кинотеатрлардан шығады, шақырамыз. Тамаша, рахмет. Енді Нұрлан аға, барша Қазақстан сіздерді дәл қазір көріп отыр. Өздеріңіздің таңғы тілектеріңізді, сәлемдеріңізді жолдасаңыздар. Таңшолпан бағдарламасына көрермендерге. Құрметті қазақстандықтар, барлықтарыңызға сәлем. Таңшолпан бағдарламасына үлкен жалынды сәлем. Осы көңіл бөліп хабарластырғандарыңызға рахмет. Бізде бәрі жақсы. Бизнес по-казахскийді бастады. Барлық актерлар аллаға шүкір келді. Енді бұйырса осы жақсы дүние, жақсы кино шығады деген ойдамыз. Барлықтарыңызға рахмет. Барлық армандарыңыз орындалсын. Қазақстан тек қана алға. Әмин. Рахмет. Сіздерге де рахмет. Сәттілік тілеймін. Аман есен елге оралыңыздар. Бұйыртса, желтоқсанда кинотеатрдан «Бизнес по-казахски» в Турции, қымбатты көрермендер. От болады, от болады. Бұйырса, күтіңіздер, құрметті достар. Беклей білесіңіз. Сәлем бе. Жақсы. Жақсы, сау болыңыздар, аман болыңыздар. Рахмет. Рахмет үлкен, сәттілік. Сіздерге рахмет.